Құрметті көрермен, бүгін сіздердің назарларыңызға әлемдегі ең үлкен әрі әдемі қызықты деректерге бай теңіздерді ұсынбақпыз. Олай болса, тізімге бір көз жүгіртіп шығайық. Каспий әлемдегі ең үлкен теңіз. Евразия құрлығының орталығында, мұхиттардан алыста оқшау жатқан тұйық су алабы. Дүние жүзіндегі ең ірі тұйық су айдыны, үлкендігіне қарап теңіз деп атайды. Ауданы 376 мың шаршы шақырым. Меридиан бағытында 1200 шақырымға созылған. Орташа ені 300 шақырым. Оның Қазақстанға тиесілі ұзындығы 2340 шақырымды құрайды. Қалғаны Ресей, Әзербайжан, Түркменстан және Иран жерімен шектеседі. Беті мұхит деңгейінен 28 метр төменде жатыр. Виктория. Бұл теңіз әлем бойынша үлкендік жағынан 3-ші орын алады. Су алабы Танзания, Кения, сондай-ақ Уганда елдеріне тиесілі. Ағылшын жиһангез Джон Хеннингспик 1858 жылы аталмыш теңіз туралы жаңалық ашып, теңізге Виктория патшайымының есімін берген. Су көлемі 68 мың, ал ұзындығы 320 шақырым. Ені 275 шақырымға созылып жатыр. Викторияның жағалауын 30 миллион халық мекендейді. Мичиган. Солтүстік Америкалық теңіздің аумағы жобамен 57 750 шақырым болады. Бұл толығымен ақш территориясына жататын жалғыз теңіз. Жыл маусымының 4 айында мұзға оранып жататындығымен ерекшеленеді. Теңіз суы ақштың Мичиган, Индиана, Иллинойс және Висконсин секілді штаттарына тиесілі. Гурон. Ақш пен Канадаға ортақ үлкен көл. Аумағы 59,6 мың шақырым. Теңіз арқылы Мичиган мен Канаданың Онтария провинциясына шығуға болады. Гурон деген атты француздар үнділік тайпаның құрметіне атапты. Лейк Суперер – солтүстік Америкалық ең ірі, суық әрі терең теңіздердің бірі. Үлкендік жөнінен әлем бойынша 2-ші орында. Теңіздің аумағы мұзды қабаттың еритін маусымына байланысты өзгеріп тұрады. Арал теңізі Қазақстан мен Өзбекстан шекарасында орналасқан су тоғаны. Теңіз 20-шы ғасырда ауданы жағынан әлемде 4-ші орында болған еді. Бірақ 1960 жылдардан бастап теңіздің суы күрт азайып келеді. Арал Өзбекстан мен Қазақстан жерінде, Тұран ойпатының шөлді белдемінде, Үстірттің шығыс шетінде орналасқан тұйық көл. Су жинау алабының ауданы 69 мың шаршы шақырым болған. Алабындағы шаруашылық мақсаттарға үздіксіз су алу барысында 1998 жылы теңіз деңгейі 18 метрге төмендеді. Нәтижесінде теңіз екі су қоймаға, үлкен арал және кіші аралға бөлініп қалды. Танганика – Орталық Африкада орын тепкен ірі көл. 1858 жылы ағылшын жиһангездері Бертон мен Джон Спиг ашқан. Теңіздің жағалаулары 4 мемлекетке тән. Атап айтар болсақ, Конго, Танзания, Замбия және Бурунди. Теңіздің аумағы 34 мың шақырымды алып жатыр. Жағалау көбінесе тастардан жаралған. Жергілікті тұрғындар балық шаруашылығымен шұғылданады. Байкал әлемдегі ең терең көл. Шығыс Сібірдің оңтүстігінде орналасқан ең ірі тұщы су тоған болып табылады. Көл іші мен жағалауы өте бай флора мен фаунасымен ерекшеленеді. Жергілікті тұрғындар тарихи көлді теңіз деп атайды. Теңіз деңгейінен 456 метр биіктіктегі тау аралық тектоникті ойыс орналасқан. Ауданы 31,5 мың шаршы шақырым. Суының көлемі 23,6 мың шаршы шақырым. Ұзындығы 636, ені орта есеппен 48 шақырым. Байкал жер бетіндегі ең терең көл. Орташа тереңдігі 37 метр. Көлде дүние жүзіндегі тұщы су қорының 20% шоғырланған. Канаданың солтүстік бөлігінде жатқан ең үлкен көл. Маккензи өзені осы көлге құяды. Көл жағалауы әдемі табиғатымен көз тартады. Ньяса, Малави, оңтүстік шығыс Африкадағы Мозамбик, Танзания, Малави жеріндегі көл. Шығыс Африка тау қыратындағы тектоник. Ньяса дүние жүзіндегі аса әрі, әрі терең көлдердің қатарына кіреді. Тереңдігі 726 метр, аумағы 30,8 мың шаршы шақырым. Ұзындығы 580, ені 80 шақырым. Жағалары тік жарлы, жартасты. Өзен ағыны мен жауын шашын көлге жылына 72 текше шақырым су қосады. Оның 66 текше шақырымы булануға кетеді. Қалғаны Шире өзені арқылы Замбезиге қосылады. Көлде қолтырауын, бегемот және су құстары көп. Балыққа өте бай. Ерте заманнан бері су жолы ретінде пайдаланылып келеді.